Енді азаматтарға жұбайының рұқсатынсыз кредит берілмейді әңгіме 700 мыңнан басталатын несиелер жайында. Бүгін мәжіліс кредит беру кезінде тәуекелдерді азайту туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Бұдан былай ерлі-зайыптылардың бірі несие рәсімдегісі келсе, жұбайының телефонына арнайы хабарлама келеді. Егер ол келіссе ғана жолдасына кредит берілмек. Мәжілісмен Берік Бейсенғалиевтің айтуынша, келісім беру үшін отбасы мүшесі банкке барып жүрмейді. Тек хабарламаға жауап берсе болғаны. Аталған заңда несие қамытын кеген әртүрлі әлеуметтік топтағы азаматтардың құқықтары да қарастырылған. Мәселен, мүгедектігі бар адамдарды жылыту маусымы кезінде, яғни қыста үйінен қуып шығуға тыйым салынады. Сондай-ақ әскери қызметшілер мерзімді әскери борышын өтеп бітпегенше қарыз бойынша төлемдері кейінге қалдырылады. Бұл өте аз микро қаржыларға келісім алып керек жоқ. Келісімнің деңгейі агентствоның нарықты реттеу және дамыту агентствосының нормативтік өзінің құжаты арқылы белгіленеді. Жаңа сумма, сол суммадан жоғарғына келісім керек. Төмен оған келісім керек емес.